Жақында Қазақстан жазушылар одағында Қазақ-Америка университетінің ұйымдастыруымен «Дара оқырман» атты поэзия кеші өтті. Шара заманымыздың заңғар жазушысы Мұхтар Әуезовтің 120 жылдығына арналған. Ұлттық тәрбие жағынан, рухани жаңғыру жағынан, мына біздің студенттердің қазаққа деген қазақ әдебиетіне сүйіспеншілігін ояту үшін, соны алға қарай дамыту үшін осындай мақсатпен біз іс-шараны өткізатынбыз. Мәдени кеш аясында қазақтың ойшыл ақыны Абайдың 120 өлеңі жатқа оқылды. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өз сөзінде: «Абай атасының ұлы емес, халықтың ұлы болғысы келгені белгілі. Бүгінде ол өз арманына қол жеткізді» деген болатын. Кедейдің өзі жүрер малды бағып, отыруға отын жоғызбей жағып, тоңған үйін жылытып, тонын илеп, шекпен тігер қатыны бүрсең қағып деген өлеңдер есімізге түскенде күлетінбіз. Шын мәнінде үлкен философиялық, үлкен данышпандық сөздермен, данышпандық керемет ұйқастарменен керемет айтылған Абайдың әрбір сөзі. Сондықтан Абайды еске алу, Мұхтар Әмірханды еске алу екеуі бірдей. Білімдіден шыққан сөз талаптыға болсын кез. Бұл күнде көкірегінде көзі бар оқырмандардың ақын шығармашылығына қызығушылығы зор. Жастайынан жақсылардың сөзін бойына сіңіріп өскен азаматтардың биік шыңдарды бағындырары сөзсіз. Солардың бірі өмірін өнермен байланыстырған Айзада Мақсұтқызы. Жас өнерпаз дара ақынның 120 өлеңін жатқа оқып, көрерменнің көзайымына айналды. Ұлы Абайды жырлау үшін қазаққа керек болды мұхансынды бір дана. Әдебиет бар жерде мәдениет бар. Мәдениет бар жерде даму бар. Мұны бүгінгі жастар жақсы біледі. Сол себепті де олардың алға қойған мақсаттары айқын, жолдары анық. Мен осы кештің болатын, осы Ақтау қаласынан келдім. Осы Абай атамыздың өлеңдерін, осы жастарды жаттап, бет беріп жатырмын. Рухани шараның аясында Мұхтар Әуезовтің шығармалары оқылып, тұлғалардың тағылымды өмірі мен шығармашылығына саяхат жасалды. Санат Ілияс, Думан Дәулетбақұлы, Асыл Арна.